Сәлем, достар! Әдеттегідей Түс жору каналы. Түсіңізде шаш өру нені білдіреді? Түсіңізде шашыңызды ұқыпты жиналып тұрғанын көру бақытты келіншек жайлы хабарлайды. Түсіңізде шаш өру өміріңізді қалпына келтіру керек екендігін білдіреді. Бұл кезде туыстармен татуласып, отбасы мен жұмыстағы ахуалды түзеуге болады. Сіздің шашыңызды біреу өріп жатса, сіз туралы өсек тарайды деген сөз. Сезімдеріңізді бақылауда ұстап, беделіңізді түсірмеңіз. Ал басыңыз бос болса, шаш өргізу көп ұзамай отбасылы болатыныңызды хабардар етеді. Ал отбасыңыз болса, шашыңызды тарқатып қайта өру жұбайыңызбен ұзақ уақытқа айырылысатыныңызды, тіпті ажырасатыныңызды жайлы ескертеді. Ал егер біреу шашыңызды тарап, сосын өріп берсе, көп ұзамай саяхатта аттанып, махаббатыңызды жолықтырасыз. Түсіңізде шашыңыз бағынбай жатса, шынайы өмірде әріптестеріңіз бен жақындарыңыздан сөгіс аласыз. Олар сіздің жауапсыздығыңызды сынға алады. Ал керісінше, шашыңызды өргенде ол бірден әдемі болып жатса, онда қарсыластарыңызды аузыңызға қаратасыз деген сөз.